Ұлттық арнаның Таң Шолпан таңғы ақпараттық сазды бағдарламасы Қазақстанның Гиннес рекордтар кітабына енді. Бүгін 30 жылдық мерейтойын атап өтіп жатқан бағдарлама Қазақ телевизия тарихындағы ең ұзақ жасағандар қатарындағы телеөнімдердің бірі. Эфир уақыты 3 сағат. Тәуелсіздік алғалы бері халыққа таңертеңгілік көтеріңкі көңілгі сыйлауды бағдар еткен хабар әу баста белгілі жазушы қоғам қайраткері Шерхан Мұртазаның бастамасымен ашылған. Осы уақытқа дейін біздің Таң Шолпан бағдарламасы еліміздегі ең ұзақ бағдарлама ретінде Гиннес рекордтар кітабына енетіні хабарланған болатын. Енді біз қазір өкілдерімен байланыста отырмыз. 92 жылы да Таң Шолпан ең алғаш эфирге шыққанда дәл осындай құрам болды. Қазір де сол сақталған 50-дей адам бізде жұмыс жасайды. Әрқайсының өзінің атқаратын міндеттері бар. Қазақстан ұлттық арнасы қазір ақпараттан кейін 180 минут деп аталатын арнайы хабарды назарларыңызға ұсынады. Онда қызығы мен қиындығы қатар жүретін таңғы бағдарлама туралы мол мәлімет қамтылған. 3 сағаттық тікелей эфир кезіндегі процесс және шығармашылық ұжымның кадрдан тыс жұмыс барысы көрсетіледі. Өткізіп алмаңыздар.